Сәлем арна көрермендері! Менің видеома лайк басып, пікір қалдыра кетіңіз. Бүгін сіздерге ең қызықты сіз білмейтін деректерді айтамын. Зерттеушілер некенің баянды болуы қан тобына да байланысты екенін анықтады. 2 мен 4 қан тобы, 2 мен 1 қан тобындағылар қосылса, некелері берік болатын көрінеді. Ара 4-ке дейін санай алады. Адам өмір бойы 20 килограмм шаң жұтады. Антарктидадағы балықтардың қаны ақ түсті болады. Оның құрамында гемоглобин болмайды, сол себептен суыққа төзімді. Жылан 3 жыл қатарынан ұйқымен өткізе алады. АҚШ-та көп қабатты үйлердің 13-ші қабатында пәтер жоқ. Себебі олар үшін 13 саны бақытсыздықты білдіреді. Екінші қан тобындағыларда холестерин мөлшері көп болады. Ғарышта тартылыс күші болмағандықтан, ғарышкерлер жыласа да жасы төменге түспейді. Масалар да адамды қан тобына қарай таңдап шағады. Оларға бірінші топты қан иелері көбірек ұнайды. Лимонның құрамында құлпынайға қарағанда қант көп. Адам 60 жасқа келген соң дәм сезу қабілеті 50%-ға азаяды. Әлемде 600 түрлі өсімдік етпен қоректенеді. Көлемі сіріңкемен тең алтынды теннис алаңының көлеміндей етіп ұзартуға болады. Дүние жүзінде көп қолданылатын сөз «окей». Таңертең алма жесеңіз, ұйқыңыз кофе ішкеннен де тез ашылады. Құлағымызға ұлудың қабыршағын тақағанда ешқандай теңіздің даусын емес, өз бойымыздағы ағып жатқан ханның даусын естиді екенбіз.